Армыстар көрермен Атырау арнасының тікелей эфирінде онлайн емхана. Бүгінгі біздің тақырып қызылша жедел жұқпалы ауру. Жалпы мамандары дабыл қағуда. Қызылша ауруы көптеп облыстарда кездесуде. Қазіргі таңда осы эпидахуалдың жағдайы қалай. Бүгінгі бағдарламамызда білетін боламыз. Және студия қонағы Айнагүл Сәрсенғалиева, эпидемиолог бөлімнің басшысы. Яғни сіздер бақылаумен айналысасыздар. Біз тікелей эфирде екенімізді хабарлаймыз. Егер де бағдарлама барысында сауалдарыңыз болса, міндетті түрде экранның төменгі жағында көрсетілген байланыс номерге хабарласыңыздар. Жалпы қызылша жұқпалы ауру екені осы біздің өңірге және елімізге келгелі бір жарты жылдай уақыт болды. Осы уақыттың ішінде біздің Атырау облысы алғы басты орындарда екен. Сол туралы айтып беріңізші, жалпы қалай болып жатыр бұл мәселе? Сәлеметсіздер ме, құрметті Атырау облысының тұрғындары мен қонақтары. Жалпы енді қызылша дегеніміз бұл антропонозды немесе тек адам ауыратын, бана ауа тамшы арқылы берілетін, өте жұқпалы және екпемен басқарылатын бана вирустық инфекция болып табылады. Жалпы жыл басынан бері бұл аурудың әлемнің түр-түрлі елдерінде таралу қаупі туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәлімдеген болатын. Бұған себеп бұл коронавирустық инфекциясының пандемиясынан кейін жалпы бұл ауруға қарсы вакцинациялаудың төмендеуі болып отыр. Жалпы енді әлемдегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталатын болсақ, өткен жылы жалпы әлемнің 153 елінде аталған аурудың 155,500 жағдайы тіркелді. Жыл басынан бұл аурудың жоғарылауы көршілес Ресей, Қырғызстан елдерінде байқалды. Енді Атырау облысына тоқталатын болсақ, бүгінгі таңда эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз деп бағалауға болады. Алғашқы қызылша ауруының жағдайы облысымызда ағымдағы жылдың 3 наурызында тіркелді. Бұл Түркия елінен бар отбасымен көшіп келген балалар арасында анықталды алғашқы жағдайлар. Енді 3 наурыз бен 31 шілде аралығында қызылшаға күдікті 307 жағдай тіркелді. Оның ішінде бүгінгі таңда 218-і бұл зертханалық жолмен дәлелденді. 67 жағдайдан диагнозы өзгертілді басқа диагноздарға, және 19 жағдай бүгінгі таңда әлі зертханалық жұмысы шыққан жоқ, жұмыс барысында. Жалпы енді ауруды ауырып жатқан басым көпшілігі бізде бұл 14 жасқа дейінгі балалар 88%-ді құрап отыр, немесе 190 жағдай және 28 жағдай бұл ересектер арасында анықталып отыр. Енді қызылшаның тіркелуі көп жағдайда бұл қызылшаға қарсы профилактикалық екпелерін алмаған балалар арасында анықталып отыр. Көп жағдайда бұл 80%-ы профилактикалық екпе алмаған балалар арасында анықталды. Оның ішінде ата-аналардың екпеден бас тарту фактілері себеп, және уақытша медициналық қарсы көрсетілімдер болады, бала денсаулығына сәйкес сондай қарсы көрсетілімдер бар, және екпеге жасы жетпеген жасқа дейінгі балалар арасында тіркелу анықталып отыр. Ересектер арасында көбінесе екпе статустары белгісіз, көбінде құжаттары жоқ екен. Жалпы екпе алды ма, алған жоқ па, ондай мәліметтері жоқ. Сол қысқаша эпидемиологиялық ахуал. Жалпы осы әлеуметтік желілерде болсын, жалпы қызылша ауруының дендеп бара жатқаны жаңалықтардан да белгілі. Енді сіздер қандай амалдар жасап жатсыздар? Мүмкін ескерту амалдары, арнайы бір жанамалық ескертулер беріліп жатыр ма? Қалай екпенің маңыздылығы қалай жүргізіліп жатыр? Енді екпенің маңыздылығы туралы ең басты шарасы бұл халықпен жұмыс жасау, түсіндіру жұмыстарын, бұқаралық ақпарат құралдарын қолданып халыққа хабарлау, арнайы медициналық емханаларға банағы аналар келеді, балаларын қарады, осы кезде түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, басты шарасы бұл түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Екпенің маңыздылығы, бағана айтып кеттім ғой, бұл ауру екпемен басқарылатын ауру. Атап айтқанда, бұл ауруды екпе алып, алдын алуға болатын ауру. Сол себепті ата-аналарымызға түсіндіру жұмыстарын алып, екпенің маңыздылығы туралы түсіндіреміз. Атырау облысы жалпы өзге облыстарға қарағанда нешінші орында?
Жалпы енді ауырушылықтың тіркелуі бойынша Атырау облысы алғашқа 5 облыстың қатарында деп айтуға. Басты аурудың көпшілігі қазына үлкен мегаполис облыстарымыз бар, қалаларымыз бар, Алматы қаласы, Алматы облысы, Астана деген сияқты, Жамбыл, Жамбылдан кейін сол біздің облыс. Бірнеше белгілерін айтып кете аласыз ба, қалай болады? Жалпы енді бұл ауру дейтін жіті респираторлық инфекция деп айтамыз ғой. Мына тұмау тәріздес ауруларға бірдей симптомдармен басталады. Бұл мына дене қызуының 38-40 градусқа дейін жоғарылауы, құрғақ жөтелі болуы мүмкін бағанағы. Сонымен қатар бұл ауруға тәріздес клиникасы бұл мына конъюнктивінің қызаруы. Және бөртпе пайда болу. Бөртпе бізде бұл қызылша ауруы болғанда кезең-кезеңмен шығады. Мысалы адамның беті, мойны ары қарай денеге тарайды. Осы орайда біз көрермендерімізге құлағымызға айтып өтейік, өйткені қазір жаз мезгілі, әртүрлі қалаларға шығамыз, балаларымызбен бірге демалыстарға барған уақытта міндетті түрде алдын алу шараларын және осындай ауруды жұқтырып алу амалдарынан сақ болыңыздар дегіміз келеді. Ары қарай жалғастырайық. Жалпы айтып жатырмыз, вирустың жалпы алдын алу шарасы бұл дегеніміз арнайы екпені жүргізу. Енді біз алғашқы бестікте тұрған болсақ, бұл екпе алу шарасы алға қарай жүруі тиіс. Сіздерде көрсеткіш бар ма арнайы? Қанша адам бас тартты, қанша адам алдын ақты? Жалпы енді осы жыл басынан 6 айға біз 90 сайын мониторинг жүргіземіз арнайы екпеден бас тартқандарға. Жыл басынан 6 айда біздейтін 483 екпеден бас тарту фактісі тіркелді. Бұл өткен жылмен салыстыратын болсақ, өткен жылдың осы мерзімімен салыстыратын болсақ, екпеден бас тарту фактісі бізде 1,2 есе жоғарылап отыр. Өткен жылы 300-ден астам тіркелсе, биылғы жылы 400-ден астам тіркеліп отыр. Енді себептеріне келіп тоқталатын болсақ, әртүрлі себептеріміз бар. Бұл әлеуметтік желілерде, интернеттерде жүрген түрлі теріс ақпараттар, екпенің зияндылығы туралы. Және келесі бұл діни көзқарасқа сәйкес екпеден бас тарту фактілері тіркеледі. Сонымен қатар әркімнің өзінің бір жеке сенімі бойынша, мысалы бұл ауру жоқ болса бізге бұл екпенің қандай қажеті неге деп сондай сияқты түрлі көзқарастармен екпеден бас тарту фактілері тіркеліп отыр. Демек бұл жерде қызылшаның нақты бір ақпараттың берілмеуі ғой. Қызылшаны біз көп жағдайда желшешекпен, яғни ветерянкамен шатыстырып алып жатамыз. Сондықтан құрметті ата-аналар, осы орайда міндетті түрде балаларыңыздан біз айтқандай белгілер кездесіп жатса, міндетті түрде өздеріңіздің жергілікті терапевт мамандарына қаралып, алдын алу шараларын жүргізсеңіздер. Және де бұл қызылша ауруымен егер балаңызда кездескен жағдайда өзгеде балаларды, көршілес ойнаған балаларды және өздеріңізді де арнайы мамамен бір тексеріліп алуды сұраймыз. Алға қарай жалғастырайық. Жалпы аудандар бойынша, енді біз Атырау өңірі бойынша жалпы бұл аурумен күресу шаралары жүргізіліп жатыр. Арнайы бір дәрігерлік орталықтарда, яғни біздің облыстық ауруханаларымызда, поликлиникаларымызда арнайы шаралар жүргізіледі. Яғни аппараттар барлығы қол жетімді, иә? Солай ғой. Тұрақты егерде келіп түскен адамдарға тұрақты ем-домдар жүргізілуде, иә? Енді аудандарда қалай жағдай? Олар қалай емдер ала ма ол жақта? Енді жалпы облыста тіркелген алғашқы жағдайлардың көбі бұл Атырау қаласының тұрғындарының арасында анықталып отыр. Және Жылой, Құрманғазы, Махат, Қызылқоға аудандарында бірнешеден жағдайлар анықталды. Барлығына сәйкес медициналық көмек көрсетіліп, ешқандай аурудан кейінгі асқынулар, ауыр жағдайлар, өлім жағдайлары тіркелген жоқ. Енді ревакцинациялау мәселесі, өзге де адамдарды, яғни бұл ауру жұқтырмас үшін, яғни сіздер арнайы вакцина алу керек. Бұл жағдайда мен мүлде ауырған жоқтын, бұл ауру маған керек емес, маған ревакцинация жасап керек емес деп жатады. Бұндай мәселе жалпы сіздерде қалдай, шаралар өткізіліп жатыр, содан кейін барып жас ерекшелігіне тоқталайық. Жалпы енді айта беріңіз. Аха, ары қарай. Жалпы енді вакцинация Қазақстан Республикасының ұлттық егу күнтізбесіне сәйкес бізде 1 жаста немесе 12-15 айдағы балаларға және 6 жастағы балаларға жүргізіледі. Жалпы вакцинация Қазақстан Республикасында 1969 жылы бері жасалады.
Жилден келе жатырған вакцина, жаңа вакцина емес. Өзіміздің аналарымыз, әжелеріміз, өзіміз алып келген вакцина. Жалпы енді қолданыста вакцинамыз, біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен сертификатын алған вакцина, және қауіпсіз деп танылып отыр. Енді жылына бізде жастағы балалардың ішінде 12 мыңнан астам бала бізде қызылшаға қарсы вакцинасын алады. Жоспарлы мақсатты топтағы балалардың. Олардың арасында ешқандай банаға ауыр түрде тіркелетін, бана екпеден кейінгі қолайсыз көріністер тіркеліп көрген жоқ бізде. Бұл ревакцинация это бұрыннан бар дүние, yeah. Бұрыннан негізі арнайы барлығымыз алып келген дүние. Вакцинация сол бана 12-15 айында вакцинация жасалады, және 6 айында ревакцинация жасалады. Сонымен қатар, соңғы жағдайға тоқтала кетейін, бізде Атырау облысында қызылша ауруын соңғы бұрқыту жағдайы бізде 2019 жылы тіркеліп. Бұл жылы дейтін қызылшаның 774 жағдайы анықталды. Енді бұл аурудың бағанағы айттым ғой, жалғыз бір әдісі алдын алу бұл вакцинация болғандықтан денсаулық сақтау министрлігімен бір шешімге келіп, жаппай 9 айлық балаларды және 20-29 жастағы ересектерді жаппай иммундау жасалды. Иммундау жұмыстары 20-29 жастағы. 20-29 жаста және 9 айлық балаларға жаппай иммундау жұмыстары жүргізіліп, қызылшаға қарсы. Енді сол жұмыстың нәтижесінде бұл ауруда біз 10 есе төмендетуге қол жеткізіліп, және 21-22 жылдары бұл ауру бізде мүлдем тіркелген жоқ. Айтып кеткендей, пандемияның кесірінен вакцинациялаудың жұмыстары төмендеу себептерінен бүгінгі таңда қайтып инфекцияның бас көтеруі тіркеліп отыр. Енді біз басты себептерін анықтай алмаймыз дегенмен де, қандай бір болжамдар жасалды, біздің елімізге қалай, кімнен келді деген сияқты. Жалпы енді Қазақстан ашық ел, қазір миграция бар, туризм бар, жан жаққа шығамыз, барамыз. Алғашқы жағдайымыз, айттым ғой, Түркия елінен 5 баласымен отбасы көшіп келді Атырау облысына, содан балдары ауырып келді. Көп ең алғашқы жағдайлар бұл шетелден әкелінген жағдайлар. Египеттен тіркелді, алғашқы Түркиядан 2 жағдай тіркелді. Сосын Меккемеден қажылыққа барып келген бір ересек адамымыз ауырып келді. Солардан балабақшадан тіркелгендер бар ма? Балабақшадан енді балалар көп қой ол жақта. Ұйымдастырылған балалар арасында бізде 20 жағдай анықталды. Осы 218 жағдайдың ішінде 20 баласы бұл балабақшаның тәрбиеленушілері. Енді бұл жерде барлық науқаспен қарым қатынаста болғандар адамдар анықталады. Оларға дейтін 21 күнге медициналық бақылау орнатылады. Және енді тест барлық қарым қатынаста болған, мысалы балабақшада балдардың 63-ші үлгідегі бағанағы профилактикалық екпелер картасы тексеріледі. Балалар екпе алғандығы, алмағандығы жөнінде. Екпе алған болса, медициналық бақылаумен қалдырылады. Және екпе алмаған балалар анықталса, оларда алғашқы 72 сағаттың ішінде вакцинация жұмыстары жүргізіледі. Алатана қарсы болса ше? Астана енді қарсы болса, қазір енді ешкім вакцинаны мәжбүрлей алмаймыз. Қазақстан Республикасының кодексімізге сәйкес вакцинация ол ерікті, ата-анасының келісімімен жүргізіледі. Енді көп жағдай бізде жалпы осы 3-ші наурыздан бастап жағдайлар келді ғой. Сол кезде жалпы 916 адамды медициналық бақылауға алынды. Оның ішінде 72 адамға қызылшаға қарсы вакцинация жұмыстары жүргізіледі. Барлығы балалар, науқастармен қарым қатынаста болған балалар. Демек, біз әлі де болсын, бұл вакцинация вирус шығу қаупі бар жаңағыдай адамдардың алдын ала алмай жатырмыз дегенде тақырып қой. Егер де біздің ата-аналарымыз бұл вакцинациядан мүлде бас тартқан жағдайда өршіп кетуі мүмкін бе? Өршу қаупі жоғары болады. Себебі дейтін жыл сайын, мысалы биыл 300 деп отырмын, былтыр 300 тіркелген болса, 300-ден астам, биыл мысалы тек 6 айдың өзінде 480 адам баламыз екпе алмай отыр. Жыл сайын бір сан дейтін өсіп келеді де, халық арасында бұл ауруға бейімді адамдар көбейеді. Сол себептен бұрқыту жағдайлары, фактілері тіркеліп отыр бүгінгі таңда. Енді осы алдын алу шараларының орайында сіздер арнайы брифингтер жүргізіп жатырсыздар, әлеуметтік желілерге шығып жатырсыздар. Жалпы алдын алу шаралары тағы қандай қарқында жүруде? Бүгінгі таңда енді бағана айтып кеттім, пандемияның кезінде қалып қойған балдарымыз бар ғой, енді көп білесіздер, барлығы жабық тұр, емханалар жабық тұр, көп балдарымыз мысалы екпе алмай қалып қойған балар. Сол себепте денсаулық сақтау басқармасымен біздің департаментінің бірлесіп бұйрық дайындалып, мониторинг топ құрылып, әр емханаға мониторинг топ мамандарымен барлығын ревизия жасалып,
он мына астам банағы не анықталып, екпе алмаған балалар анықталып, бүгінгі таңда солардың 70% екпемен қамтылып отыр. Шақырлу арқылы. Шақырып отырды. Емхана шақырлы, әлі де шақырып жатырмыз. Және осындай әлеметтік желілерді пайдаланып, тікелей эфирге брифингке шығып жатырмыз. Өз балдарыңыздың екпе карталарын тексеріп, екпе алмаған болса, жергілікті емханаға тегін екпе, тегін жергілікті емханасына барып, екпе алуға ұсынып шақырып жатырмыз. Осы орайда біз тікелей эфирдеміз. Сіз біздің көрермендерімізге, ата-аналарға арнайы осы орайда бір құлақ қағаз айтып өтсеңіз болады. Не істеу тиіс? Егер де осы мәселені шешіп, оның ешқандай артық белгілері болмайтынын айтып өтсеңіз болады. Жалпы енді вакцина дейтін ежелден деңгейде жатырған тәжірибеміз, бұл көп деген инфекцияларды банағы балаларымызды мүгедектіктен банағы өлімнен алып қалуға бағытталған шараның бірі. Өзін бана жұмысын дәлелін көрсетіп жатырмын, статистикалық мәліметті бана айтып отырмын ғой. 2019 жылы мысалы 774 жағдай тіркелетін болса, банағы массовый жаппай банағы ревакцинациялау жұмыстарын жүргіздік қой. Иммундау жұмыстарын сол 9 айлық балдарды, 20 жасында сол нәтижесінде бір ауруды мүлдем жоюға қол жеткіздік. 2021-22 жылы бұл ауру мүлдем тіркелген жоқ. Енді өкінішке орай биыл бана ауру халық арасында вакцина алмаған балалардың жоғарылау себебінен қайтып аурудың өршуі байқалып отыр. Сол себеппен енді бұл вакцина дейтін кешелеген бүгін шыққан жаңа вакцинамыз айтып отырмын, алғашқы вакцина бұл 1969 жылдан бері жасалады екен. Себебі өзіміз ата-анамыз әжелеріміз алып келген вакцина. Сол себепте балаларымыздың денсаулықтарын ойлап жергілікті емханаға міндетті түрде дәрігердің тексерілуінен кейін екпе алуға ата-аналарды шақырамыз. Және де жаңадан дүние есігін ашқан балаларға ешқандай қатер жоқ па? Дүниеден есік ашқан балаларға біз жасамай. 9 айдан жоғары. 12-15 айда жасалады. Қазақстан Республикасының ұлттық күнтізбесіне сәйкес 12-15 айда алғашқы вакцинасын алады, ревакцинациясын 6 ай 6 жасында жасалады. Біз әлеуметтік желідеге осы қызылша ауруы туралы ақпараттар енгізген уақытта бізге ата-аналар көп деген бір даулы пікірлер жазды. Өйткені кішкентай нәрестеге неліктен екпе салынады, оны неге біз міндеттіміз деген сияқты. Осы орайда ешқандай міндетті емес. Бір жасқа толғаннан кейін ғана арнайы? Міндет түрде дәрігердің тексеруінен кейін, рұқсатынан кейін вакцинацияға бала жіберіледі. Бұл яғни заңды дүние. Қымбатты көрермен, бір жастан кейін ғана ата-ананың рұқсатымен бұл вакцина салынады. Дәрігердің тексерілуінен кейін. Өзге де екпелер секілді. Енді жаңа туған нәрестелерге не себепті салынады деп көп жағдай сұрайды. Себебі дейтін әлеммен, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен жалпы статистикалық мәліметпен дәлелденген зат алғашқы 5 жасқа дейін балалар арасында осы аурулардың асқынуынан мүгедектікке келу немесе өлім жетім жағдайларын тіркелу қаупі жоғары. Ол статистикалық дәлелденген зат, иә. Енді көбіне ата-аналар... Сол себепті көп жағдайда біз 5 жасқа дейін байқасаңыз, Қазақстан Республикасының ұлттық күнтізбесіне сәйкес көп вакцинаның барлығы бізде 5 жасқа дейін алатын балалар. Сосын бағана ревакцинациясын 6 жаста соңғы ревакцинациясын алатын болды. Енді біз көбіне ата-аналар шатастырып жатады дейміз, бұл аурудың белгілерін жаңағы желтешекпен шатастырып жатады. Үй жағдайында емдеп аламыз деп жатады. Бұл мүмкін бе? Жағдайын енді ол жерде ол клиник дәрігерге көріну қажет. Дәрігер өзінің науқастың клиникалық белгілерін қарап, өту ауырлығын анықтап, соған сәйкес ауруханаға жатқызу керек, немесе үй жайында емдеу жөнінде өзі ұсыныс айтады. Ол дәрігердің ұсынысымен жүргізіледі. Қандай да бір өз еркімен үлкен жастағы адамдар, егде жастағы адамдар келіп бұл вакцинаны сұрап жатқандар бар ма? Жүргізіп жатқандар. Енді ұлттық күнтізбеге сәйкес бағана екі возраст қой бізде жасалатын. Енді алдағы уақытта мүмкін 2019 жылдағыдай бағана 20 жыл уязвимый контингент дейміз, осы бейімді адамдарды анықтағанда мүмкін сол контингенттерге алдағы уақытта жасалатын бар вакцинация. Қандай да бір қымбатты көрермендерде сауал болатын болса бізге жолдай аласыздар. Бірақ дегенмен міндетті түрде аурудың белгілері болған жағдайда өз терапевт мамандарыңызға барып, немесе балалар ауруханасына барып көрсетіп, бір тексеріліп алғандарыңыз жөн. Өйткені алда, Айнагүл ханым, алда бізде бір айдан кейін сабақ басталады. Ондай жерде балалар өте жоғары тығырыз қарым қатынаста болады. Ондай жағдайда сіздерде қауіп бар ма? Бір жиілеп кету,
немесе санның көбейіп кетуі, оған қандай амалдар жүргізілуде профилактикалық амалдар? Да, сіздің сөзіңізге қоса кететін, аурудың қандай да белгілері болса, негізін біз көп ауруханаға баруды ұсынбаймыз, емханаға. Не болса да үй жағдайында болып, учаскелік дәрігерді, немесе жәді себебі дейтін, айтып кетін, өте жоғары контагиозды дейін, өте жұқпал ауру. Сол үшін дейтін, не болса үй жағдайында жедел жәрдем көлігін, немесе учаскелік дәрігерге шақырып қаралған жөн болады. Үйге шақырыңыз? Үйге шақырған. Далаға шықпай, езі банағы оқшолуда болған. Анасына жұғу қаупы бар ма? Енді аналарын осы тіркелген жағдайларын ішінде, бізде аналарын ортасында тіркелген жоқ. Енді көп аналарымыз, мен де мысалы анам, кішкентай балам бар, өзім 63-ші үлгідегі документін алып қарасам, бізде осы вакцинамызды алғанбыз, уақытша ревакцинациясын алғанбыз, қосымша иммундауға да алғанбыз студенттік кездерімізде. Сол сияқты бізде де иммунитет болар деп үміттенеміз. Біз әлемдік вирустарға енді келіп жатыр ғой бізге. Олар қорқып қалған. Біздің кезінде вирустық аурулардан қорқып қалғанда олар осындай кері әсерлерін тигізуде. Біз оған түсіністіктен тұрмыз тез. Осы орайда біз осы үшінде арнай ақпарат таратып отырмыз. Қызылша жедел ауру. Сондықтан міндетті түрде оның алдын алу тиістіміз. Сіз болып, біз болып, бұл ауруды тағы да жеңіп шығамыз деген ойдамыз. Айнагүл ханым, бағдарламаны қорытындылап жіберсек. Жалпы енді ауруды, эпидахуалдың барын тұрақсыздығын ескере отырып, ата-аналарды, өз балдарының барын екпе карталарын толықты тексеріп, қарап, жергілікті емханасына тек екпе алуға шақырамыз. Себебі бұл аурудың алдын алу тек вакцина профилактика. Сіздерде бір мысалғы балаларды жаңадан мектепке қабылдаған уақытта арнайы біз денсаулық сақтау, қандай екпе алғанымызды, барлығын тіпті жұмысқа тұру үшін де арнайы форма тапсырамыз. Сонда да сіздер заңдарға бір ұсыныстарыңыз жоқ па, осында бір енгізу туралы арнайы бір екпелерді алу шарт деген сияқты. Осындай жағдайлардан кейін не түйіп жатырмыз? Енді ешкімді денсаулық сақтау жүйесін кодексін сәйкес біз дейтін ешкімді мәжбүрлей алмаймыз, әр вакцина дейтін өзі ата-анасын келісімен жасалады. Енді біз тек ұсын аламыз, ұсынысымыз вакцина алу. Енді сонымен қатар мектептерде өздерін шарасы жүргізеді, тәртеңгілік фильтрлерінің ауруларды уақытында анықтау деген сияқты шаралар жүргізеді. Айнагүл Әділқызы, сізге көп-көп рахмет. Біздің бағдарламамызға келіп, эпидахуалдың жалпы шығу себебін, олардың жүру барысын, алдын алу шараларын айтқаныңыз үшін еңбегіңізге табыс тілейміз. Рахмет. Я, қымбатты көрермен, бүгін бағдарламамызда дәл осы эпидахуалдың қалай жүру барысынан айтқан болатынымыз. Алдағы бағдарламаларымызда міндетті түрде дәрігер маманды шақырып, оның алдын алу шарасын айтатын боламыз. Ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол іздеңіздер, аман сау болыңыз.